Aleyküm selam. Dağız kalay, dağız. Eskili batır mı? Alaş duğu aslında köl, sönkünçü sönmeymezin. Alaş duğu işkinin korlağına vermeymiz. Alaş duğu aslında köl, sönkünçü sönmeymezin. Ses nasıl, duyuluyor mu ses? Alaş duğu işkinin korlağına vermeymez. Alaş duğu aslında biz alaştın ballasa. Künümüz soğup kögürdü sarar kanım dalasa. Kanımızga duymağın kolumuzdu baylağın. Eşti zalım karasa, şasasın alda şasasa. Dostlar cinalı olsun. Biraz kıs diyorsun değil mi? Alaş doğu aslında kollaydın bir Allah'ımız. Tuğuskanlık gendikte tuğum bulup şabak. Hoş geldinizler dostlar. Birazdan kim başlayınız. Yine alalımızlar, yine alalımızlar. Türümüzü dürüstlenip alayım, güyde oturumuz koy. Hoş geldinizler. Şimdi dostlar güyde oturumuz, keşiriniz derin, şaş. Şaş olup, bas. Bir dakika, şaş, bir dakika. Yine alın alınızlar. Vah aleyküm assalam. Türkiye'den izleyen arkadaşlar siz de soru sorabilirsiniz. Siz de hazırlayın sorularınızı. Bir yarım saat 40 dakika kadar olacak herhalde yayınımız. Aytman şaşlarızlar canım. Evet. Dostlar hoş geldinizler. Keş şarık. Kaldarınız kalay. Şaştı takırlap alu challenge'ine kosulmayın. Je su degen bavurum. Kalay okulat attarınız. Wa aleykum assalam Bazarbay. Oras. Dünggen orultu Kıtayga jatat. Енді достар, кішігірім сұрақтарыңыз болса, кішкене бір әңгімелесек деп қостым. Мен бірінші рет қосып отырмын. Инстаграмнан білесіздер ғой. Оншада жақсы түсінбейтін шығармыз. Енді бір қателік кетпесе, бір 40 минуттай көп дегенде эфирде болатын шығармыз. Ва алейкум ассалам. Түркиядан іздеген арқадаштар барса, сіз де Түркия түрчесіле сұрақтарыңызды сұрап білерсіңіз. Elimizden geldiğince cevaplamaya gayret ederiz. Ve aleyküm assalam. Hoş geldinizler. Mangısal'dan selam dedi. Kedey Urpaktarı. Semih'den selam var. Guka. Yeni suratlarınız var mı? Yeni surat cevap ötküzü otırmız. Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar. Sorularınız varsa... Ben her şeyi bilen birisi değilim ama kendi görüşlerimi açıklamaktan mutlu olurum. Saktavduğum, yine kolay kalasa eğer kolumdan kelse osunu YouTube'dan da jarıyalaytın çıkarım. Yine aytpakşı YouTube arnamızga hali jazılmagan dostlarımız olsa millet türde jazılsın. Osu video
сақтап, YouTube'dan да жариялайтын шығармыз. Айтқаныңыз келсін, түркі бірлігі жасасын. Адайлар туралы не білем? Енді олар бір кіші жүздің ең үлкен руларының бірі деп білем, өте батыр деп білем. Furkan Bey, ben Nursultan şehrinde, yani eski adıyla Astana şehrinde yaşıyorum. Aksarbaz, Türkiye'den geliş atkan komik hafta kervin turalı ne bileyiz, bilmeyim. Onda inerse var mı? Yani var olsa efirden giyin köreyik, ben birinci sizden yesi oturum. Türk'ün bası kosulu için ne kedergi? Hiç kanda kedergi yok. Tek kana biz halk olup talabımızı, öz kalabımızı hükümetlerimizge, memleketlerimizge dürüstap jetkiz almay jatkanımız dep oylaymın. Endi aşık bul turalı әңгіме қозғала бастады. Мен қандай түркі мемлекетіне барсам да халық 90% түркі бірлігін қалайды, армандайды. Енді қарсы болатындар сол түркі мемлекетінде тұратын өзге ұлттар ғана көбінесе солай болып тұр. Енді көре алмай қалсам кешіріңіздер. Уа алейкум ассалам. Бішкекке. Қандайсың, инечек? Баралбай қалдық қой. Карантин болып баралбай қалдық, Бішкекті деле сағындық. Мусин деген бауырымыз сұрапты, қазақ-түрік тілдері неше пайыз ұқсас? Семантикасы, сөйлем құрылысы 100% ұқсас. Және негізгі сөздік қорының 65-70% ортақ. Бірақ мен басқаша айтылса да ортақ сөздер көбінесе. Бүлент Бей, Түркиядан сәлемдер, кітабыңызды алдым. Бана дил өрәнмемде нелер тавсия едерсіңіз? Кирил өрәнменіз шуанда шарт. Чүнкі Қазақстан шуанда латин алфавесіне ресми оларак кечмеді. Оның үшін кирил өрәнменіз лазым. Хәр шей. Табі ки, яғни, чүнкі бұрда бақын, аркадашлар да кирил әрфлерле языжолар. Yani benim kitabımdan eğer gramer okumayı bilen birisiyseniz benim kitabımdan faydalanabilirsiniz. Onun dışında yapacağınız şey internetten arkadaşlar bulup, bakın burada bir sürü Kazak arkadaşımız var, onlara pratik yapmak. Şanat Hanım, Allah yardımcınız olsun demiş. Rahmet sizge. Keşirim sorayım yine bu Canat. Мен сүрет мүмкін еркек шығар, кешіріңіз, кешіріңіз, бауырым. Кейде осындай қателік жіберсем, мен айып етпеңіздер. Еркек болса, бауырым енді, әйел болса, қарындасым, апайым шығар. Түрктер неге қазақтар түркше білет деп ойлайды? Олай ойлайды деп ойламаймын. Қайдан пайда болды ондай сөз, ондай ой? Нар Тайлақ, YouTube'da жазылдым. Өткендегі тіл үшін берген дауыстар не болды ағасы? Енді ол дауыстар бүгін таңертең 70 мыңнан асқан болатын. Енді бір 80 мыңға жақында қалдық деп ойлаймын. Асалысып, одан да енді сіз өзіңіз дауыс берген болсаңыз, туған туысыңызды, көршіңізді, тіпті оларды интернет жоқ болса телефонмен хабарласып, олардың атынан да сіз жазып қойсаңыз болады, тіркеп қойсаңыз болады. Ердоған ағаның өмірі туралы айтасыз ба? Қалай айтайын? Қалай айтайын? Енді бұл эфирде айтатын нәрсе ме? Стамбул қаласында дүниеге келген Ердоған мырза. Өзі Ризе қаласынан болады негізі. Сол. Өзі жұмысшы болып, әкімшілікте жұмыс істей бастап, саясатқа араласып кетіп, осы деңгейге дейін көтерілген кісі бибі. Сен бір туар азаматсың. Рахмет. Енді Түркиядан неге көшіп кеттіңіз? Түркиядан көшіп кеткен себебім, мен енді бір өзім аударма жұмыстарымен айналысып жатырмын, ешқандай бастығым жоқ. Сосын атамекен осы жер, атамекенді көнде сағырып мен барған, сол таңертең Қазақ радиосын қосам интернеттен, Түркияда жүргенде ше.
Көбінде көзіме жас алып, сағынып. Сосын ойладым, менің бастығым жоқ. Өзім жұмысым бар, бірақ енді жеке жұмысым. Неге бармасқа деп ойладым да. Сондай сағынып жүрген жерге неге бармау керек деп ойладым. Шешім қабылдадым. Сөйтіп келдім. Ресми тіл туралы не болып жатыр? Неше мың адамға жету керек? Ондай мынандай санға жету керек деген шарт жоқ, бірақ қаншалықты көп болатын болса жиналған қолдар әрине соншалықты жақсы. Билік басындағыларға соншалықты көп әсер етеді деп ойлаймын. Фуркан Бейбен сон 2,5 yıl kadar oldu Kazakistan'dayım. Ondan önce gençliğimde 90'lı yıllarda gelip Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde ders vermiştim. 95-97 yılları arasında. Latinitsa değil mi? Latınga koşu gerek. Latınga koşu gerek dediğinde ötkende de bir efirde aytıp ketkenmin. Біріншіден түркілердің арасында тіл табысу оңай болсын деп, бірақ ең маңыздысы сол кириллицамен келген ресейлік санадан құтылу үшін міндетті түрде көшу керек. Ең бірінші мақсаты және маңызы сонда. Сол ресейлік, енді мен құлдық сана деп айтуды жақсы көрмеймін, ресейлік санадан құтылу үшін міндетті түрде қазақтар, Қазақстан Austro gerek kiril sana. Aydar aga Kazakistan Kıtay'a kanday nota jiberdi bilesiz be? Ya bilem. Son jariyaladık da. Özleriniz biletindey bul Kazakistan turala negize Kıtay'dın jeri Kazakistan Kıtay'a kaytkısı kelip otur degen bul makallar şığa bastap edi Kıtay baspasözünde. Bul bizdin jürögimizi katta ağırtıp ызамызға тиіп жатқан жағдай болатын. Қазақстан Республикасы үкіметі ресми түрде нота берді. Мен қуаныштымын сол үшін. Бұл туралы да жарияладық білесіздер. Өреке филиалдарды бүкіл қалаларда ашу керек. Қандай филиал? Сонда айтсаңыз. Зачем де... Енді бұл бір арандатушы күшік бар мына жерде Беген деген. Мен оны біліп жүрмін, әй Беген. Бұлар ойлайды да, мен оларды бұғаттай алмайым, блоктай алмайым деп ойлайды. Мен қолымнан келеді сені бұғаттаған. YouTube-тағы Ресей бекті де бұғаттаған қолымнан келеді. Бірақ мен көңілімді көтерем сіздермен. Сендермен енді сіз деген қайда сендерге? Көңілімді көтерем. Клоунсыңдар. Арамдатушы иттің балалары. Түрік тілін қалай тез үйренуге болады? Жаңа ғана бір түркиялық Ерлан сұрапты, осы сұрақты қойыпты. Жаңа ғана бір түрік бауырымызда сұрады ғой, оны қалай дамытуға үйренуге болады деп. Мен оған да айттым, грамматика арқылы оқу керек. Екіншіден интернет деген бір мүмкіндік бар, я сол мүмкіндіктен пайдаланып көбірек практика жасау керек. Сіз мысалы үшін ағылшын тілінде үйреніп жатқан шығарсыз, я мысалы үшін ағылшын тіліне егер сіз 2 жылыңызды жұмсайтын болсаңыз, түрік тіліне 3 айыңызды жұмсасаңыз, тәп-тәуір үйреніп кетесіз. Озан бей, мәрабалар. Жұмсақ домля. Сара, мен қашан мен жұмсақ болып жүрмін? Üstelik de bu kelimenin bizdeki anlamını biliyorsunuz değil mi? Ne demek bu şimdi? Ne demek şimdi? Ne demek istiyorsun yani? Fenerbahçe şampiyon. Eyvallah. Benim Türkçem şiveliymiş. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ olun Canat. Sayın Canat. Ağası 3 ret surağıma cevap bir mi jatsız jaraydı men kettim. Men körgün jokmun şun mende. Jaras. Endi köp adamdar yazgandan keyin kede körmey qaluwum mumkin. Sol üçin ayıp etpeñizler. Qol qoyup edim qazaq tilin qoldawğa çıqarıp jiberip tur. Ne ol? Qala çıqarıp jiberip tur. Onday bolu mumkin emes. Er Astana men ne boldu? Quday qalasa karantinden keyin sol sumuraylardı qaytadan sotqa beretin çıqarmız.
Жаңа гана Түркиядан неге көшүп кеттиңиз деген суракка жооп берип эдим. Эстимеген болсоңуз, эфирди кайтадан тыңдаганда жообун аларсыз. Рахмет, Айдар. Көрүнбөй кетти го. Кешириңиздер, бул кичкене бул телефондо кичкене сабатсызбын. Ар постуңузда сиздин саулугуңуз. Рахмет, Айдар. Казактын адеби тилин терең билетин кисиге түрк тилинен аудармашы керек эмес. Казактын энди аудармашы керек эмес, жакшы билетин болсо дурус айтасыз. Ким айтты? Жумакул Батай кызы. Түркше түшүнбөй отурмун. Енді түсінбесеңіз де анда санда түрік бауырларымызға сұрақ қойып отыр, шыдаңыз, іштен кетпейді. Қайырлы кеш, ашық хат қашан жіберіледі және оны қарастыра ма? Қашан жіберілетінін білмейміз, оны Қазыбек Иса ағадан сұрау керек. Әрине қарастырмай қайда барады, ол халықтың талабы болған соң. Қанша дауыс жинау керек? Жаңа ғана оған жауап бердім. Қанша жинау керек деген жоқ. Қаншалықты көп жиналса, соншалықты үкіметке әсері мол болады. Сәлем, Ботагөз, Шымкенттен. Кеш жарық. Латын әліпбиіне өту жайлы болса, нақты үлгі шықты ма? Енді латын әліпбиіне өткенде қазіргі нұсқа маған ұнамай жатыр, шынымды айтсам. Сол үшін де енді мен қолданбай жатырмын. Енді мен латынға көшуге 100% жанкүйермін тіпті. Тек қана жақтайым деп айта алмаймын. Бірақ осы нұсқа ұнамай жатыр. Бұл Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының нұсқасына көшет деп мен ойлаймын. Соған көшкенде сол бекітілсе екен деп армандаймын. Уағалейкум ассалам. Сұрақтарыңыз болса, Ататүрік туралы не ойлайсыз? Енді бұны көп, бұл сұрақты көп қойып отыр. Мен Ататүрік туралы қазір әрине жақсы ойлаймын. Ататүрік туралы, Мұстафа Кемал Ататүрік туралы қазақ еліне жаман ойларды әкеліп жатқандардың өзі де түріктер екенін білемін. Енді түріктер дегенде олардың мен нағыз қаны таза түріктер екеніне де сенбеймін. Түркияның бір өзін діншілмін деп жүрген арамзадалары сондай өсек аянды тасып жатыр. Мен сіздерден өтінемін, енді қазір уақыт жоқ, мен сіздерге Ататүрікті егжей-тегжейлі түсіндіруге. Бір кісіні жаман деп айту, өлген адамды екіншіден. Өлген адамды жаман деп айту, тіпті оны кафир деп айту, исламға жау деп айту, ол біздің дініміз бойынша оңай емес, айналайын. Оңай емес. Мухаммед пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде айтады, егер бір кісі бір кісіні кафир деп айтса, шынымен де ол екі адамның бірі кафир деп айтады. Өйткені егер де сен кафир деп айтқан кісі, егер кафир болмайтын болса, өзің кафирсің. Сол үшін абайлап сөйлеу керек. Мен енді жазу түрінде көп жауап бермеймін осы сұраққа. Түркінің ғана намысын ойлаған кісіні жаман деп айту ұят, ұят, ұят. Оны егжей-тегжейін білмей, өсекке сену қатындық біріншіден. Қараңыз, әйелдік деп айтып отырған жоқпын. Мынада мықты әйелдеріміз бар біздің. Қатындық бұл, қатындық. Сол үшін ондайға сенбей, бірінші зерттеп, оқып көріңіздер, сұрап көріңіздер, біліп көріңіздер, иә? Мұсылманға сол жарасады. Так. Түрк дүниясына сәлемдер, Ботакөз. Түрк тілін қалай тез үйрен? Мен кейбір сұрақтарды сіздер қайта-қайта сұрайсыздар ма, немесе мен басына қайттым ба? Ашық айт. Адамдарды өтірік қосып-қосып жазып қоясыңдар деп қыстырылмай қоймаймын. Жоқ. Жоқ, бұл енді бұл осы қол жинау бір азаматтық науқанда, бұл ресми науқан емес. Бұл азаматтық науқан. Онда билік те, басқа да бәрі де оның шын екенін біледі.
окуу койгон адамдардын шын экенин, 99% шын экенин билет. Сиз түркү элдердин тилинде эркин сүйлөй аласыз ба? Ия. Яны эркин дегенде казак, кыргыз, өзбек жана Түркия түркчесинде эркин сүйлөйм. Түркменше билем, аудармалар жасайм, бирок эркин сүйлөй алмайм. Мисалы үчүн. Жумакул я Олтун Түрк. Шыгыс Түркстандын тәуелсиздик алууга мүмкүндүгү бар деп ойлойсуз ба? Мен Шыгыс Түркстан тууралуу бир нече видеоларым бар. YouTube арнама кирсеңиз, сизге кеңеш берер эдим көрүүгө. Мүмкүндүгү бар деп ойлонбайм. Алатынын билемин. Өткөнү зулумдук эч качан да мәңгиликке созулмайды. Тоткундук эч вакытта мәңгиликке созулмайды. Бир улуттун башка улутту күч менен, зулумдук менен устап отуратын кезең өтүп кетти айналайын. Ол орта гасырда мүмкүн өткөн гасырда калып кетти. Түрк теле арналарында тааныш достарыңыз барбы? Жок. Шыгыс Түркстан деген жерimiz Думан Төлөүбек. Қазір Түркістан деген жер, жалпы Түркістан деген жеріміз. Енді оны орыстар әдейі Ахмет Яссауидің қаласы, Яссы қаласын Түркістан деп орыстар атап кетті. Ұмытпаңыздар, мен еш уақытта, мысалы, мен өзім Түркістан Яссы қаласында жұмыс істедім. Еш уақытта мен Түркістан деп айтқан жоқпын ол қаланы. Өйткені Түркістан қаланың аты емес. Түркістан дегеніміз Каспий теңізінен Қытай қорғанына дейінгі түркі жұрты деген сөз. Оның ішіне, мысалы үшін, Батыс Түркістанға Қазақстан кірет, Қырғызстан кірет, Өзбекстан кірет, Түркменстан кірет, Ауғанстанның солтүстігі кірет. Шығыс Түркістан сол Қазақстанның шығысындағы Қытай қорғанына дейінгі жер. Бүгін Шинжан ұйғыр автономиялық району дей ма, бір нәрсесі дейді. Солай атап кетті орыстар. Орыстар деп бін қытайлар. Әрине, мен бұл атауды да сол Қытайдың саясатында мойындамаймын. Түркі баласы ретінде. Түркістан деген, Түркістан екі дүние есігі ғой. Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістандай жерде туған түріктің тәңірі берген нәсібі ғой. Деп айтып кеткен, міне Мағжан ағамыз Түркістан деп меңзеп отырған жері қалай емес, айналайын. Мұстафа Шоқай күресіп жанын берген, соншама қиналып Еуропаға асқан мақсаты, идеалы ол Түркістанның бірлігі, Түркістан қаланың аты емес. Каспий теңізінен Қытай қорғанына дейінгі ұлан байтақ қасиетті түркі жері. Клавиатура шыға береді ғой. Не, П деп жазылып кетті менен. Кешіріңіз. Кешіріңіздер. Бір неше сұрақтарды мен өтіп кеткен шығармын, сол үшін айбетпеңіздер. Кеше YouTube-тан солтүстік қысқа-қысқа қойыңыздар кісіше сұрақтарыңызды, иә. Солтүстік Американың байырғы халықтары туралы көрдім. Олар Алтай жаутан екені дәлденіпті кейбір сөздері. Я, ондай теориялар бар. Ұқсас, өте ұқсас. Солтүстік Американың индустары дейме, енді олар өте ұқсас. Қалай басқарады ма? Өзінен-өзі не қалмаймын? Түркі мен түрік айырмашылығы. Түркі деген сөз, кедей ұрпақтары бауырым. Бұл да орыстар ойлап тапқан сөз, өкінішке орай. Енді мойындау қиын болса да сіздерге, бұл шындық. Мысал үшін алаш ардақтыларын біз пір тұтамыз, ия. Бірде бір алаш ардақтысы Мағжан болсын, Әлихан Бөкейхан болсын, Мұстафа Шоқай болсын, Міржақып болсын, Торайғыров болсын, бұлардың бірі де өмір бойы түркі деген сөзді пайдаланбаған. Мен бұл орыстар репрессиядан кейін тіпті ойлап тапқан, түрік жұртын бөлу үшін ойлап тапқан сөзі.
Сол үшін айырмашылығы, мен түркі деген сөзді жалпы мойындамаймын. Қазақстан азаматтығын алған жоқпын, Аяз. Тағы да артқа кетіп қалды. Не дейді? Жолды Қожаев, Қазақстандағы орыстандыру саясатын жойуымызға көмектесіңізші. Енді жан тәніммен. Құдай сақтасын, ондай нәрсе еш уақытта болмайды. Қазақ халқы деген сол қарапайым халық емес. Қазақ халқы деген қаншама қиындыққа шыдап, бүгінге дейін аман қалып келуді білген халық. Мен олай болады деп ойламаймын. Тәңгіризм енді біздің енді аттарымызда ЖМКЗО деген не, қандай аттарымыз бар? Тәңгіризм деген біздің ислам дініне дейінгі сенім нанымымыз. Және біз мұсылман болғаннан кейінде ислам дінінің ережелері рұқсат беретін оны қалдықтары әр ортамызда жүр. Біздің тәңгіризмнің көптеген қалдықтары әлі біздің күнделікті өмірімізде бар. Тәңгіризмді негізі дін деп қабылдамау керек, ол бір өмір сүру тәсілі деп айтуға болады. Енді ислам жақсы ма, тәңгіризм жақсы ма деп салыстырудың да мәні жоқ деп ойлаймын. Өйткені тәңгіризм меніңше дін емес біріншіден. Ол өмір сүру жүйесі, тәсілі, әдісі, енді қалай дұрыс айтсам болады білмеймін. Арман Мырза, енді Түркі одағы туралы көп рет айттым, тағы да айтып кетейін. Енді Түркі одағы міндет түрде құрылады. Өйткені біріншіден Түркі одағын, Түркі бірлігін біздің халықтарымыз қалап отыр. Кәдімгідей арманда отыр біздің халықтарымыз. Қараңыздар, мен бармаған Түркі елі жоқ. О жерде мен әр қандай адамдар, мен әр қандай таптағы, буындағы адамдар мен әңгімелескен, жол жүрген, кәдімгідей жақын араласқан адаммын. Бүкіл түркі елдері түркі бірлігін қалайды. Сол үшін бұл әр оңай қол жеткіземіз. Енді үйту керек, бүйту керек дегенді жақсы көрмеймін. Бұл бәрібір жеткіземіз қол. Мысал үшін қазір осы жерде біз мен қазақтың тілі үшін жүгіріп жүрмін. Ертең Түркияға бір нәрсе болып қалса, сен қазақ баласы, сен жүгіресің, мен білемін. Мен осы жерде Түркияның азаматтары, Қазақстанның азаматтары отыр. Осы ғой енді бірлік дегеніміз. Осы ғой. Біз одақты Түркі одағын онсыз да түркі халықтары құрып отыр енді. Ресми түрде болмаса да, бейресми түрде адамдар бір-біріне жақындасып, бір-бірін қамын жеп, бір-бірін жақсы көріп, бір-бірін сағынып дегендей біз осы да құрып жатырмыз. Тек қана мемлекеттеріміз қолына қалам алатты, қол қояды, болды. Біз соған дайындалып жатырмыз, халықтарымыз болып. Фуркан бей, иншалла бұл YouTube каналында да yayınlanacak иншалла, ордан да seyredebilirsiniz. Мен бұны кайдедебілсем YouTube-а актаржам. Тәңгіршілдікте. Я, тәңгіршілдік дейді, дұрыс. Кешіңіздер. Біраз айда, біраз кітап оқыңыздаршы, тым қарапайым сұрақ. Ой, байымды. Доғач, түркі деген сөз дұрыс емес. Доғач бей, қазақша ие білесіңіз, дей ме? Сіз түркиелісіңіз, түркиеденсіңіз, дей ме, Доғач бей? Ben sizi hatırlamadıysam lütfen kusura bakmayın. Kanday jaksı, Türkiye'lik bağırımız kanday jaksı, Kazakça jazı otur. Arman askeri, yine negizi bir surat koygan dostumuz bir kişkenin demalsa jaksı buluşu et. Yine başka da dostlarımızda köreyik, men kore almaya kalam da. Әскери саяси жақтан Түркі одағы құрылу мүмкін бе деген сөзді мен қабылдамаймын, достар. Мен қалай мүмкін бе? Қалай? Не деген сөз оның мүмкін бе? Мүмкін емес. Болады.
Bunu yine miga. Yine bulay oylarınızda, bulay oylarınızda şimdi misal için. Nige bolat misal için ya. Siz kişkentayınızdan misal için sizin bir yegiz bavurunuz var ya. Siz de bölüp misal alıp kaçıp gitti bir öğü. Siz anacakta kaldınız. Bavurunuz anacakta kaldı. Siz onu 30 yıldan kiyin tapsanız. Onu men kezdesu mümkün be. Taptınız koyun. Tapkandan kiyin kezdesu mümkün be. Men oğan kömektesi alam ba degen ahmak suratlar bolmaydı o. Biz birbirimizi taptık mı? Boldu. Kalay mümkün be. Mümkün emes. Mindetti. Nurake Turgut degen ol bir tayfa, tayfanın atı ol. Ne emes bu? Ulttun atı emes. Turgüçler, Turgütler degen var. Ol tayfanın atı tipte ne siyatı şey? Nayman siyatı, Kongrat siyatı. Ülken tayfalarının birinin atı. Maksat, oy oy maksat. Birinci ret meni kör olsun. Ben sonucu ultumuz kanday degen gede endi cevap bermek koymuş. Betül Hanım, hocam iyi akşamlar. Ben Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde okuyorum. Siz bizim okuldan mı mezunsunuz yoksa sadece ders mi verdiniz bir dönem? Ben Ahmet Yesevi Üniversitesi'nden mezun değilim. Ders verdim. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra 94 yılında bir yıl İstanbul'da çalıştım. Daha sonra 95-97 yıllarında Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak ders verdim. Okumadım yani. Sizin oyunuzda Türkiye'nin en jaksı üniversitesi kaysa. Şimdi her kanday sala boyunca ol her türlü bolat. Mesela ben İstanbul Üniversitesi'nden üniversitesini bitirgen Türklerden birimin bana İstanbul Üniversitesi unayt. Mesela şu Kalay tüsünü durayım. Mesela medisina jağınan Ankara'daki Hacettepe degen üniversite mıhtı. Mesela şu her kanday salanın takırtları boyunca arğınday üniversitet mıhtı dep aytuğa bolat. Türkologiya ğılım boyunca mesela İstanbul Üniversitesi men Ege Üniversitesi jaqsı mesela. Erkin Mirza, Müslüman dini Arap yerinde buzulup boldu. Oğan keles buzulup ya, buzulup dep otursun ya. Müslüman dini Muhammed Peygamber qaytıs bolsu men buzulup gitti Arap yerinde. Araplar solay koy. Solay koy. Kiyede ben de Müslüman mı diyen bir içinden sonra aytıp geteyim. Elhamdülillah. Müslüman mı? Bırak yanında kebir adamlar Araplar nenge sıylaydı ki? Egen bilesler mi? Peygamberimiz Arap bolganından sıylaydı ki. Kur'an'da aytılgan peygamberlerden 90% yani bari dep aytuğa bolat. Sol öngür geçe, sol Arap өңірине келген пайғамбарлар. Құдай пайғамбарды не үшін жібереді халықтарға? Жақсы көрген халқына жібере ме? А? Кішкене ойланып көріңіздер. Сиер Неби оқыңыздар. Пайғамбардың өмір баянын оқыңыздар. Бұзылған халықтарға ғана жібереді елшіні. Жақсы көрген, сыйлаған, енді Құдай сыйлайды деп айтудан аулақпын. Мықты халықтарға жібермейді, құтырып кеткен халықтарға жібереді. Исмаил Гаспаровтың шығарды газета gerçekten tüm leçelerde okunuyor muymuş o zaman? Furkan Bey Gaspıralı'nın gazetesi o dönemde bunu denedi. O dönemde gerçekten de tercüman gazetesi bütün Türk leçelerinde anlaşılabilir bir dil kullanıyordu. Ama ondan sonra biliyorsunuz Türk coğrafyasında özellikle Sovyetler Birliği'nin elinin altındaki Türk coğrafyasında büyük bir aydın kıyımı oldu. Ona represya diyoruz. Aydın kıyımında bütün aydınlar öldürüldükten sonra diller de Türk lehçeleri de birbirinden ayrıldı. Biz Türkiye'de dil devrimi yaptık. Bu iyi bir şey olmakla birlikte dil devriminin kötü bir neticesi diğer Türk leçelerinden uzaklaşmak şeklinde kendini gösterdi. Şu anda yapılabilecek bir şey değil. Ne yazık ki. Yani Türk dil birliği konusu benim başka
tekliflerim var. Onu da inşallah geniş bir zamanda sizlere arz ederim. Yeni basımız Nur Sultan Toraloğlu. Benim işki sayısatka kırmayayım. Bavrular. Mesela Mustafa Gülen Turalı göz karasımızda. Atın bir miydi hele? Gördünüz mü? Atın bir miydi? İşki sayısat. Yani Türkiye'nin birliği, Kazakistan'ın birliği, Türkiye'nin birliğinin javları, Kazakistan birliğinin javları degen derge men kırmayayım dostlar. Мен өмір бойы ешқандай саяси ұйымның, саяси партияның жанкүйері болмаған адаммын. Сол үшін бұндай сұрақтар қоймаңыздар. Мен қорқандықтан емес, мен қызықпаймын. Ішкі саясатқа мен қызықпаймын, шынымды айтсам. Әсіресе, менің Қазақстан билігі туралы жақсы не жаман сөз айтуым ұят болады, біріншіден. İkincide kızıkpayın. Kazakistan işki sayısı meselelerin öz şişet. Türkiye öz şişet. Bol. Camandamayım da mı Erdoğan'da? Baktamayım da. Nazarbayev'da Tural'da solay. Al Jalpa, Nursultan Nazarbayev'da Türkiye'de öte sıyla et. Onu açsam ete vereyim. Joldu Hocaev. Türklerin bir günü Oruslar kedirgi bolumu. Yine de her yine Joldu Hocaev. Oruslar da, Kıtaylar da, başka da ulttar. Yine de özlerinin aram sayısatlarını jalgastıra almaytındıktan karşı boluğa tırsat. Yine de. Bırak yine de. Yine de bir söz var. Yine de son dörük sözde aytpay koyayım. Bağırcan dursa aytas. Мен де соған сенімдімін, түрік еліне біз көмектесуіміз тиіс бір деңе болса дейді. Тарихта болған, мен Алаш Орда тарихын оқысаңыздар, Түркия жаудың қол астында қиналып жатқан кезде Алаш Орда ардақтылары қазақ халқы, өзі кедей ғой ол кезде де, қазақ халқы кедей ғой. Сол кедей қазақ халқынан қалай жәрдем жинағанын, жәрдем комитеттері құрғанын сол Алаш Орда тарихынан оқыңыздар. Біз қиын күнде Құдай қаласа бір-бірімізбен бірге болып осы бірлікті орнатамыз. Ислам давасы берген түріктер араб. Манас, мынаны айтайын, мысалы, енді сіз қазақстандық сияқтысыз. Сіз мұсылман болмауыңыз мүмкін. Мен де арабтарды жақсы көрмеймін. Араб құлдыққа да түбегейлі қарсымын. Бірақ бір нәрсені мойындайық. Ислам біздің түркі географиясының, түркі елдерінің ортақ құндылықтарының бірі. Сіз барған жеріңізде ислам дінін боқтай берсеңіз, жамандай берсеңіз, біріншіден халықтың басым көпшілігі сізге ренжиді. Ренжігенде енді ренжіткен халыққа сіз жақсылық жасай алмайсыз. Және одан жақсылық күте алмайсыз. Ислам діні түркі халықтарының ортақ құндылықтарының бірі. Сол үшін де мен сіз мысал үшін мұсылман болмасаңыз, мен сіздің мұсылман болмауыңызды сыйлаймын. Өтініш, сіз сияқты сіздерде біздің мұсылмандығымызды сыйлаңыздар. Енді жалпы түркі халықтарының dinin, dini kundulukların silahına şakıran Müslüman yemez bavurlarımızda da. Şimdi onların Müslüman olmamaya hukukları var. Yani. Light Star ya. Ha, etkili de diplomat bu Doğaç. Doğaç degen bavurumuz onu da tanıştırıp geteyim. Ben bilmemişe öte cahından tanımayım. Bırak Ahmet Yasavi Üniversitesi'nde okuyup bir YouTube arnası var. Son YouTube arnasında video süre bastadı. Kazakçası zaman emez. Yani odan da jaksı bolat deyip oylayım. Osu bavrum etkili diplomat degen kanalına jazılığa şakıram. Erine men de so YouTube arnama jazılmay ister mi? Öyle köp adam jazılgan jok. Rencim gelin var.
orta bir Türk dilinde aytu kerek. Türk halkları биригүү үчүн кандай эс-аракет азыр керек? Алибек мырза, Türk halkları биригүү үчүн эң маңызды эс-аракет халыктарыбызды жакындаштыруу. Биз бир-бирибизди тааныган сайын, билген сайын гана бир-бирибизди жакшы көрөбүз. Жакшы көргөндөн кийин сагынабыз, я? Мен Казакстанды көрмөсөм сагынам. Түркияда окуп келген бауырларыбыз бар, алар Түркия 2-3 жыл Түркияны көрмөсө сагынат, халкты сагынат, я? Жакшы көрөт, ауырса кайгырат, онун менен. Сол бирлик дегенибиз осу го. Соган косом, эми мамлекеттер деңгээлинде Түркү кеңеси деген уюм бар, билесиздер, я? Былтыр оган Өзбекстан Республикасы да кошулду, Кудайга шүгүр. Энди бул Түркү одагынын негизи деп мен эсептеймин. Биз канчалык бири-бирибизге жакын болуп талап эте берсек, Түркү бирлигин мамлекеттерибиз аны миндет түрдө орундайды. Анткени халык каламаса, халыкка эч нерсе жасата алмайсыз. Бул күч менен, коркутуу менен ким не жасапты? Энди Гитлер кандай жеңиске жетипти мисалы үчүн, я? Жане халык каласа, халыкта талап болсо, анын алдында да эч кандай күч каршы тура алмайт. Кээбир достарыбыздын пикирлерин көрө алмай калсам, айбетпеңиздер, көп пикирлер бар. YouTube-дагы Ресейбек Орускул деген адамды блогко тыкпаймын. Тыкпаймын. Айдар, жаңы эфирдин башында айттым. Осы арамызда да жүр. Олар биздин клоундарыбыз. Биз оларды көрүп, карсыластарыбыздын энди жауларыбыздын кандай жеркеничтүү адамдар экенин күндө көрүп, куа болуп жүрүүбүз керек. Сосын, мисалы үчүн сиз аксыз, я? Мен сиздин сизде ак адамдын кадырын калай түшүнө аламын? Кара болмаса. Күндүздүн кадырын калай түшүнөсүң? Түн болмаса. Олар кала берет. Эч убакытта мен оларды блоктамайм. Туп-туп кыргызча сүйлөбүз. Эмне айтайын, бул кечеги балага айтат го, сүйлөчү деп. Сүйлөчү байкелерге деп. Ошондой эле мен де сүйлөп кетишим керекпи? Дурус айттыңыз, Асет. Биз Түркияга зыян келтиретиндерден Түркияны коргоого дайынбыз. Мине көрдүңүз ба? Жолдубек, Жолду Кожаев. Көрдүңүз ба? Осы бирлик дегенибиз осу го. Осу го. Эч кандай саясий бир нерсе сыяктуу, идеология сыяктуу ойломоңуздар. Мен улутчулдуктун да, баурлардын биригүүнүн де саясатка аралашууна карсымын. Сол үчүн мен өзүм 47 жашка жеттим. Осы күнге дейин эч кандай саясий партияларга аралашкан эмеспин. Керек жок. Керек жок. Биз халыкпыз. Биз халык ретинде бирликке де жете аламыз. Күндө көрө аламыз. Ыстыкты да, суукту да бирге сезине аламыз. Биз халыкпыз. Акконья, мен аудармашы болуп жүрүн, Түркиядагы аударма компаниялар аркылуу түркү тилдерине аударма жасап жүрүн. Бирок энди бул карантинге байланыштуу бир айдан бери жумуш токтоп калды, эмне иштейм деп уайымдай баштадым, ушундай айтсам. Я Азербайжанда атыңызды окуй алмай жатырмын. Хаехпа. Калай окулат? Азербайжанда Казак деген район бар, болдум мен ошол жерде, я. Алине билем. Аламторда туф бул терми токто ашыла берет экен. Ногай бир жигит бар, сол киши тууралуу жок, эстиген жокмун. Баур Малей, Оуз ага, эсиңиздеме? Биз бир казакчага аударылган кинодо бирге болгонбуз. Кергенде, я. Я, баурум. Я эсимде арине. Сиз ағылшын тілін білесіз бе? Жетет білем деп айтуға болады. Нұреке, түркі тілдерінің ішінде қазақ тілі ең бай тіл болып саналады. Енді түркі халықтарының байланыс тілі қылып қазақ тілі белгіленсе қалай қарайсыз? Мен жақсы қарар едім, бірақ бұл шындыққа жанаспайды да. Мен түркі мынандай шындық жараспайды да.
biz birbirimizin tillerimizi öğrenmemiz gerek. Bırak mesela şu bütün Türkler Kazakça öğrensin deseniz bu ütopya. Bu iskaspayt. Odan da biz yerikti türde birbirimizin tillerini öğrenmemiz gerek. Bırak yine Türk birliği, Türk til birliği için benim başka da ısınuslarım var. Sosun bir maman retinde. Sosun onu da aytarmın. Misal üçün кээде айтады ғой, Түркияның тілі ортақ тіл болсын деп. Онда айтатындар ғой, бұл искаспайды. Искас кімге бұл күшпен үйретесің оны? Өзің ерікті түрде үйренуге талабы жоқ болса. Неге арабтарды жақсы көрмін? Жаңа айтып кеттім ғой. Енді әр кімге жеке-жеке айтуым керек па? Көне. Кейіннен қосылған болсаңыз, сосын көресіздер. Кеде ұрпақтары, егер түркі тілдес одағы құрылып, қысқа сұраңыздаршы, яғни бір ту астына бірігіп мемлекет болса, ол мемлекеттің атын қалай атар едім? Мен Тұран деп атар едім. Тұран одағы деп атар едім. Атасқан халқына жіберіп деп тұрды. Айде демиш ке, білеміз Азербайджаны, Қазақ районы, Қазақ. Осман Султандары на жазған қазақ хандарының хаттары туралы не білесің? Білем. Енді қалай не білем? Сол архивте сақталып тұр. Азербайджан туралы жақсы ойлаймын. Мен Азербайджанда екі рет болдым. Мен Азербайджан мәдениетін, адамдарын өте жақсы көремін. Өте. Енді түркі дүниесінің бір жағынан мен Азербайджанды жақсы көретін жерім түркі дүниесінің байланыс нүктесі да, байланысы. Енді Түркия, Балкандар мен бұл Түркістан географиясы, Қазақстан сияқты орталық Азия мемлекеттерінің қосылған жері де бұлай. Қосылған жері. Сол үшін о жағынан да мен Азербайджанды қатты жақсы көремін. Енді достар бір 5-10 минуттан кейін аяқтайтын шығармын. Мен көп соза бергім де келмейді. Егер сіздердің кейбіреулеріңіздің сұрақтарыңызды көрмей қалсам, айып етпеңіздер, иә. Ішкі саясатқа кірмесеңіз, ел басқа түріктердің бірігі туралы айтпасаңыз, айтамыз, ол басқа нәрсе. Мысалы, ел басы туралы не ойлайсың, Ердоған туралы не ойлайсың деген сұрақты ұнатпаймын да мен. Түркияның басында Ердоған болса да, басқа біреу болса да, Қазақстанда Назарбаев болса да, Тоқаев болса да, кім болса да, басқа үшінші адам, кім сіз болсаңыз да, егер халықтың талабы болған жағдайда, ол талап іске асырылады. Ол кім? Енді біздің мемлекет басшыларымыз уақытша біздің қасиетті мемлекетімізді, отанымызды басқарып жатқан адамдар. Біз оларды сол үшін сыйлаймыз. Бірақ олар мәңгілік емес. Кім болса да, енді бұл мемлекет басшылары халықтың талабына қарсы шықпайды, шыға алмайды. Манас қырғыз аты. Енді қырғыз аты деп те айтуға болмайды, тек қана қазақтарда да бар, Түркияда да бар Манас. Манас деген негізі бұл алпамыс екен, білесіздер. Алпамыс деген, Манас деген біздің барлық түркке ортақ біздің тарихи батырымыз. Бұл Азербайджандан ба, бұл кардешіміз. Günaydın, қайдағы günaydın, Adilcan. Сіз Америкадан жазып отырсыз ба? Günaydın деген түркшеде не ғой? Қайырлы таң деген сөз. Интернет нашар болып тұр дейді, аман болыңыз. Рахмет, Adilbek. Furkan, Kazakistan'a gerçekten düzgün karakterli insanların gidip tarih anlatması lazım. Düzgün kitaplar özellikle Kazakçaya sonradan... Yani Furkan Bey, şu mantıktan da kurtulalım. Niye Kazaklara Türkiye'den gidip insanların bir şey anlatması gerekiyor ki? Ne demek ya? Ne demek istiyorsunuz siz yani? Yani genç olduğunuz için ben size söyleyeyim. Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya? Neden anlatıyormuşsun sen de Kazaklara bir şey? Onları dinle bakalım onlar ne diyecekler sana? Biz
karşılıklı konuşmayı öğrenmeliyiz. Kazaklara böyle anlatalım. Bunlara bu nedir ya? Nedir? Ben böyle terbiyesizi sevmiyorum kardeş. Belki bunu kastetmedin ama buradan hiç hoşa gitmeyecek şekilde görülüyor söylediğin şey. Ben Kazak dilini Tuğan'dan beri öğrendim. Klavyatür aşağı öğret, şağı öğret. Tasmağambet ağamız Türk'ü, ağamın kürüge, Nazar Kuday üçün Kazakça perine taktan cükte balışı bağırma. Kuday üçün ya, Kuday üçün katlı kıynalan ben onsuz da yine akla onça köbemez adamdan. Түшүнбөй калам да. Энди караңыздар, азыр осы менин достугумда, менин эфирим тыңдап отурган адамдардын баарынын мен улутшанды адамдар экенине толук сенем. Мүмкүн менен де патриотсуңдар. Ал бирок мен түшүнбөйм да, казакча перне тактан эмнеге жүктөмөскө? Андроидтердин баарында казакча перне такта бар. Айфондорда кошумча түрдө аны жүктөгө болот. Эмнеге жүктөмөскө айналайын? Sizler bilemin bu cay adamlar emin sizler vatanların, otların, süyetin, jaksı görüntün adamsızlar. Cükte olanlar. Yat koy. Yat koy. Ne? Türk bavurumuz Kazakça tap taza cazı otur. Yat emis bu. Türk halkların bolaşağı nanday bolat. Kuday kalasa. Bär jaksı bolat. Мен депутат болгум келмейт, кино көрүп, Адилет бауырыбыз. Мен негизи жалпы жактырмайм саясатты бар го. Өткөни саясатка кирген адамдардын баары өзгөрдү го. Мен көзүм менен көрдүм да. Өтө жакшы адамдар деп жүргөн кишилердин баары сатылып кетти, өзгөрүп кетти. Өмүр солай көрдүм да. Казакстанда да, мен Түркияда да. Түркияда бирге окуп жүргөн бир жакын досум бар эт да. Әлде Қазақстанда ол өте жоғары мекемелердің бірінде жүріп, мысалы ол өзгеріп кетті. Мені өткенде күзде кафеде көрдім да, қашуға тырысты бар ғой, менен қашуға тырысты. Мен білемін оның мықты адам екенін. Бірақ осы жерде саясатқа араласып, бір партияға кіріп, мемлекеттік қызметті көтеріп, өзгеріп, мен де солай болайын ба? Ой, құдай сақтасын. Бирге күшүмдөн кийин битирейик, достор. Түрк халкынын болашагы калай болот? Мындай болот. Гүлия. Мүжахит бей, хожам, тарих бөлүмү ачысында Казакстанда иш имкандары насыл, орда чалыша билмем үчүн нелер yapmam gerekiyor? Şu anda Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde okuyorum. O zaman benden daha iyi biliyor olmanız lazım. Ne demek iş imkanları? İyi bir akademisyenseniz zaten sizi üniversiteler alırlar. Ya onun dışında tarih bölümü mezunu bir kişiyi, bir tarihçiyi başka yerde çalıştırmazlar diye düşünüyorum. Herhalde Kazakistan'daysanız benden daha iyi biliyorsunuz. Mesleğinde iyi olan kişi her zaman iş vardır arkadaşlar yani. Nerede olursa olsun. Siz Kazakistan'da bulunup Kazakçayı iyi öğrenirseniz, kendi mesleğinizin uzmanı olursanız size elbette Kazakistan'da iş vardır. Başka yerde de vardır. Kalıp baratırsız dedi. Ya bu aslında ketip kaldı var. Mustafa Şokay'a dedi. Alihan Bötehan, Bökehan, Astanamızın kayı ortasındayız. Oruna tuğ gerek ya. Şokay'a, Bökehan'a. Şimdi bunu ayta verik de ayta vermesek. Biri bizim atımızdan barıp ornatpaydı. Şimdi sizler сияқты ұлтшандылардан басқа көптеген сатқындар да бар. Оларды өнім шығарды, сіз шығармайсыз. Болды сол мәселе сол. Қараңыздар, бұл Қуат Ахметов деген бауырымыз бір-екі күннен бері сол Бейімбет Майлиннің Қостанайдағы сынып жатқан ескерткішін жөндеткізіп жатыр. Әкімдікке барып ұрыс шығарып талап етіп бол. Сен талап етпей осы жерден жазу мен ғана осындай істерді бітіре алмайсың. Хат туралы айтыңызшы, не деп айтайын? Жиналып жатыр. Хатқа қол қоюшылар саны 70 мыңнан асып еді таңертең. Қазір 80 мыңға жақындаған шығар деп ойлаймын.
Rica ederim Akonya. Aleykümselam Murat. Evet, bakın Nursultan Nazarbayev İskitleri daimi. Evet arkadaşlar, Surak'a cevap getirin. Türk halkının bolaşağı cahil. Ne aytasız? Şimdi ben efirin basından beri aytıp oturum koy. Negiz, jalpı, takırıp osu koy. Jaksı bolat dedim koy. Ötkeni siz, ben biz hazır әңгімелесіп, жақындасып, сырласып отырмыз. Осыған не жетсін, неге жаман болу керек? Әрине бәрі жақсы болады. Я, достар, уақыт келіп қалды. Мен көп сұрақтарды көрмей қалуым мүмкін. Құдай қаласа жақында YouTube арнамызда да осындай бір тікелей эфир өткізейік. Онда мүмкін ыңғайлырақ болатын шығар деп ойлаймын бір жағынан. Кейбір достарымыздың егер сұрақтарын көрмей қалған болсам, айбетпессіздер, мен кешіріп қойыңыздар. Мен жақсы басқара алмайды екенмін де, осы телефонды пернетақта ашылып кетеді, анау-мынау дегендей. Айбетпеңіздер, YouTube арнасына жазылсаңыздар, ол жерден әлі жазылсамыз видеолардың астынан. Жаңа ғана қарындасымның қойған сұрағына қысқаша былай деп жауап беруге болады. Бәрі жақсы болады, өйткені біз жақсы халықпыз. Түрік халқы таза халық, бірлікті аңсаған халық, ешкімге зиян тимейді, міндет түрде бас қосады. Міндет түрде бірге тын болатын. Мен осыған ешқандай күмәнім жоқ. Мен сіздерді жан тәніммен, шын жүрегіммен сыйлаймын. Осы жерге келген тыңдармандарым үшін рахметімді білдіремін. Келесі кездескенше аман сау болайық. Құран еліп жасасын.